Қазақстанда республикалық бір ел бір кітап акциясы Қазақстан республикасының мәдениет министрлігінің қолдауымен 2007 жылдан бастап өткізіліп келеді. Акцияның мақсаты ұлттық әдебиетіміздегі ең үздік деген туындыны оқу және насихаттау, оқу ісін ілгерілету, рухани мұрамызды сақтау, сондай-ақ жастарды отаншылдыққа әрі өнегелілікке тәрбиелеу. 2020 жылы Қазақстанда жалпыға бірдей оқу үшін Әнуар Әлімжановтың «Ұстаздың оралуы» романы мен Мұхтар Әуезовтың «Абай жолы» роман эпопеясы ұсынылып отыр. Әнуар Әлімжановтың «Ұстаздың оралуы» романы бізді орта ғасыр дәуіріне жетелейді. Оқиғалар Орта Азия мен таяу шығыс қалаларында өрбиді. Бұл жерде шығарманың басты кейіпкері терең ақылы және кең білімі үшін Аристотельден кейін екінші ұстаз атанған Әбу Насыр Аль-Фарабидің өзінің философиялық трактаттарын жазған. Ал Мұхтар Әуезовтің «Абай жолы» роман эпопеясы қазақтың көркем прозасын жоғары деңгейге көтерген үздік туынды. Бұл романның оқиғалары тізбектеп сипаттауына да эстетикалық талғамы мен көркемдік қуатына да жететін шығарма жоқтың қасы. Егер «Абай жолы» эпопеясының барлық кітаптары қазақ халқының жарты ғасырлық өмірін сипаттаса, оның әрбір кітабы Абайдың рухани адамгершілік жетілуінің белгілі бір кезеңін бейнелейді. Әл-Фараби атамызды білмейтін, танымайтын адам жоқ шығар сірә. Әл-Фараби дүниенің білім және ой тарихынан құрметпен өзі діншіл адам болған, исламның ақылға негізделген дін екеніне сенген. Ол парсы, араб, латын және грек тілдерін үйренді. Әсіресе грек ойшылдары Аристотель мен Платон пікірлерінің синтезін жасауға және Сократ философиясының негізін жарыққа шығаруға көп еңбек еткен кісі. Сондықтан да өзін Хаджи Исани, яғни екінші ұстаз деп те атаған. Фараби алғашқы ислам философы және ислам философиясын қалаушы. Фараби музыкамен де айналысқан, тіпті канон деп аталатын аспапты да өзі ойлап шығарған және осы аспаппен бірнеше әндерде шығарған. Оның музыка кітабы музыка жөнінде жазылған алғашқы ғылыми зерттеулері болған. Фараби Алепподан Шамға, Шамнан Каирге сапар шеккенде жұрт арасында өзінің пікірлерін таратқан, білімге қызмет еткен. Ол Алепподан 950 жылы қаңтар айында қайтыс болып, Шам қаласының жанындағы Баб ол Сағыр деген жерде жерленді. Әл-Фараби атамыз жан жақты кісі болған. Қазіргі келешек біздер Әл-Фараби атамыздың шығармаларын көп оқуымыз керек. Фараби атамызды ұмытпауымыз керек. Абай эпопеясы біздің әлеуметтік және көркемдік энциклопедиямыз. Абай жолын оқығанда араға ғасыр салған, күннен күнге алыстап бара жатқан дәуірдің ащы зарын өз құлағыңызбен естисіз. Ауыр арпалысын өз көзіңізбен көресіз. Алуан адамдардың тұрмысы мен толғанысына ортақ боласыз. Абайдың өмірі, оның шеккен бейнеті, тартқан азабы, көрген қызығы, осының бәрі қазақтың шынайы бейнесімен тағдырлас. Абайдың өсу жолымен танысқан әр адам рухани байиды, кемелденеді. Өмір сүруді адамдық, ізгі жолдарына қарай ұмтылады. Жазушы өзінің кейіпкері Абайды халықпен тығыз байланыста алып суреттейді. Абайдың өсу жолдары оқыған адамға үлгі болардай тағылым. Әлемнің басқа елдерінде оған тең келетін шығарма табу қиын. Бұл менің ойымша 20-шы ғасырдың ең үздік шығармаларының бірі.